Астрамыз жұлдызды қонағымыз әнші Асқар Жүнісбеков, қарсы алыңыздар. Бірақ мені сен көрмедің, төмен қарап өте бердің, аққайыңға сырымды айтып, мен қала бердім. Аққайыңға сырымды айтып, мен қала бердім. Аққайыңға талай рет сырымызды айтқанбыз кезінде. Қай қайдан еске алып бұл? Асқар, қайда жүрсің? Осы сұрақты жиі қояма, бізде қояйықшы. Қайда жүрмін? Істеп жүрсің, қайдасың? Өмір жайлы ойда жүрмін деп қояйын да, сосын тойда жүрмін. Сол, осы өнердің төңірегіндеміз. Жалпы Алматыда тұрамын. 23-24 жылдай болды, Алматыдамыз. Басқа қайда жүрмін? Енді... Сені көргісі келеді, сахнадан көргісі келеді, кезіндегідей көгілдір экраннан түспей, жиі шығып тұрса дейді, сұхбат берсе дейді. Бағана мен әлеуметтік желіде сұрап едім, бәрі сұрап жатыр. Қайда жүргенін сұраңызшы, және жаңа әндер жаза ма екен, кеш бере ме екен деп жатыр. Жаңа әндер жазылу үстінде, Алла қаласа. Осы бағдарламаға да үлгереміз деп едік, кішкене үлгермей қалдық жазып әкелуге. Осы жуық арада шығады. Ал жалпы сұхбатқа негіз о бастан білесіз сіздер, мен көп сұхбат бере бермеймін. Себеп? Себеп, бала кезден бір сондай бір не бар мен, үнемен бір назарда жүргім келмейді, кішкене бір андасында бір көрініп. Бірақ сенің даусың ерекше. Рахмет. Бөлексің. Рахмет. Расымен. Енді расымен де осы жаңа сұрап жатырмыз, неге көрінбей кеттің деген сұрақты көп қойған соншалық жалық кеткен шығарсыз бұл? Иә, көп қойылады бұндай сұрақтар. Жалпы жүрміз ғой. Ашу ұзаға берілмейсіз бе? Жоқ, ешқандай. Неге мен жұмыстарымды байқамай жүрсіздер деп? Негізі көзден кетсен, көңілден кетесін дейді. Бірақ сіз қанша жыл өтсе де көрермен жақсы көретін? Иә, көңілден кетіп өттік деп ойламаймын. Қатты ұмытылып кеттік деп те ойламаймын. Қатты ұмытылып кетсек мұндай бір керемет бағдарламаға шақырмастай едіңіздер деп ойлаймын. Концерт бола ма таяу арада? Өзім жеке концертім ба? Иә. Біз енді ненің алдында, пандемияның алдында береміз деп бір өзімізше атылғанбыз. Күн де белгілеп қойғанбыз. Сол күйі қалып қойды. Бірақ енді қазір ойлансам, негізі ерте қимылдап қойған сияқтымыз. Әлде де әндерді репертуар толық тұру керек сияқты кішкене. Әлі 100% дайын емеспін. Қанша ән бар сонда қазір дайыны? Жалпы ән көп, менде бір 50 шақты ән бар шығар. Бірақ енді халықтың құлағында жүрген, көп айтылып жүрген әндер бір 10-15 ғана болу керек. Бұл жаман емес қой. Сені асырап жатқан қай әндер? Ресми жұмыс істемейді екенсің, ә? Жоқ. Ресми ешқай жерде Асқар жұмыс істемейді. Бірақ енді отбасына сұрау керексің ғой. Енді қандай табысың бар? Кәсібің бәлкім? Аллаға шүкір, несібемізді жан жақтан тауып жатырмыз. Мен жалпы табыс көзі осы өнер, той, концерттер. Енді ақпанның 7-сінде қамалылар 40 жасқа келдіңіз. Құтты болсын дегім келеді бірінші кезекте. Енді 40 жас, бір мерейтой бұл да. Өз-өзіңізге есеп бердіңіз бе? 40 жылдан не жасадым, не істедім деп. Жалпы жиі есеп беріп тұрасыз ба өзіңізге? Әрине, күнде есеп берем, күнде ойланам, не істеп жүрім жалпы. Не айтуға болады 40 жас туралы басқа? 30-да орда бұзбаған, 40-та қамал алмайды дейсіз, не істедіңіз? Не істедім? Сіздер айтыңыздар, шынымен не істедім? Жоқ, мүмкін біз білмейтін шығармыз, кейбір адамдар болады ғой, бір құрбар жұмысты тыңдырып жүреді, бірақ айта қоймайды, бөлсе қоймайды, оны жар салып жария етпейді, тыныш қана істеп жүреді. Мүмкін сондай бір істеріңіз бар шығар, бір жасап жатқан жақсылықтарыңыз бар шығар, мүмкін студия соғып әндер жазып жатқан шығарсыз біреулер үшін, мен білмейміз қой, мүмкін кітап жазып жатқан шығарсыз. Жоқ, менде ондай өнер жоқ бізде. Ән айтамыз, басқа не істейміз? 42 баланың әкесімін. Отбасым бар. Не істеу ол? Ұлдарыңыз нешеде жастар? Үлкен 13-те,
Кішісі жетіде. Алтыда деген. Өнерге қатысы бар ма, ән айта ма? Енді үлкені ендені музыкаға қызық келе жатыр. Ал жалпы өзі сабақ жақсы, үлгерімі жақсы. Алматыда Назарбаев зияткерлік мектебінде оқиды. Енді музыкаға енді махаббат оянып жатқан сияқты. Домбыра үйреніп, әндер айтып. Өнер адам болған қалайсыз ба? Енді қатты қуана кетпесім, бірақ енді өздері біледі. Бетінен қақпаймын дейсіз. Бетінен қақпаймын, әрине еткен. Өнер музыканың төңірегінде жүрген адам, жаман адам болып өспейді деп ойлаймын. Енді Асқар, осыдан 10 жыл бұрын, қателеспесем, қызды болдыңыз. Оны өзіңіз айттыңыз ғой, бөлістіңіз ғой ол жаңалығыңызбен. Есімін Әйгерім қойдым. Есімін Әйгерім. Және енді екі ғана ұлды атап отырсыз. Иә, ол қыз шетінеп қалды, шапағат жұмысын қызымыз болған. Мен айтып қойды ол туралы. Алтайлық боп тұрды? Иә, алтайлық боп, кішкене ерте келіп қалды дүниеге. Сонымен енді тағдыр. Үлкен сынақ қой негізі. Иә, сынақ болды, сондай бір тағдырға қарсы келе алмаймыз. Алланың дегені болды. Жалпы басыңызға бір сынақ келген кезде, бір қандай да бір қиындық туындаған сәтте өзіңізді жоғалтып аласыз ба, әлде қайтпайсыз ба? Бірден түсіп кететін адамдар бар? Жоқ. Мен бірден ойланам, бұл не үшін келіп тұрған сынақ жалпы. Кез келген сынақ адамға бір сабақ беру үшін келеді ғой. Сынақты жайдан жай Алла бермейді. Сынақты бір сабақ деп қабылдаймын. Сол сәтте шыққан ешбір әндеріңіз жоқ па? Сынаққа бір күйзеліске түсіп кетіп па? Жоқ, сол қызыңызды жоғалтқан сәтте бәлкім бір әндер келген шығар. Бір шығармашылыққа. Ондай көңіл күй болады. Ондай әндер музыкада жазып, жалғыз қалғанда фан клавиш ойнап, әрине сағынасың, аңсайсың, өкініш бар. Бірақ дегенмен Алла қандай да бір жаңа да айтып отқандай сынақ берсе жайдан жай бермейді. Оның артында бір бәрібір жақсылық тұрады деп ойлаймын. Енді бір үлкен бір жақсылықты Алла біздің алдымыздан дайындап қойды. Иә, дайындап қойған шығар деп солай түсіндім. Солай қабылдаймыз. Үлкен сынақтан, дәл осындай сынақтан енді сынақтан аман есен өттіңіз, шүкір Аллаға. Бірақ осындай сынақтан кейін көбіне отбасылар қирап жатады. Негізі алғы шарттар, енді мұндай сынақ басынан өткен жандарға айтарыңыз болса егер. Иә, ол тек біз емес қой, бұндай нәрсе күнде болады, әркімнің басында болуы мүмкін. Қазір де болып жатуы мүмкін. Иә, қазір де болып жатуы мүмкін. Сондықтан сізді тыңдайтын, сіздің шығармашылығыңызды ұнататын жандар болса, мысалы отбасының беріктігі үшін не істеу керек? Бұл енді тағы да жаңағыдай айтуға болатын шығар. Бұл үлкен бір Алланың берген сынағы, сабағы деп, иә. Жаман нәрсе берсе, артынан міндетті түрде қуаныш пен қайғы бірге жүреді. Одан кейін, мысалға Әйгерімнен кейін ұлды болдық. Қазір осы күзге қарай Құдай қаласа мектепке барады. Бекболат деген кіші ұлым бар. Ата-анаңыз бірге тұра ма? Ата-анам енді көбінесе інімнің үйінде, екі жақта жүреді. Алматыда? Алматыда, иә. Ініңіздің шығармашылықтан хабары жоқ? Иә, ол да ән айтады. Мен бір екі рет неге де шыққан, сахнаға шыққан. Жап жақсы айтады. Жеңгеміз өнерден емес? Жоқ. Ол кісі... Асқардың түсіне қарау керек та? Иә, ол кісі стоматолог. Стоматолог па? Иә. Ол жақында бітірді. Бұлар негіз көп оқиды екен ғой. Колледж бар, академиясы бар, одан кейін жағы әлі оқып жатыр ол. Дұрыс қой енді. Тұрақты табысы, жұмысы бар, сіздің мазаңызды алмайды. Иә, негізі мазасыз емес. Сұранысқа ие қызмет ол. Иә. Енді Асқар мырза, расымен де бізге хабарласқан көрермен бар екен. Желіге қосайық. Қайырлы түн, тыңдап тұрмыз. Эфирдесіз.
А теледидардын дауысын өшүрө салыңыз, кедери келтирет. Алло. Алло. Теледидардын дауысын өшүрө салыңыз. Ага, тыңдап турмуз. Алло, естип турмуңуз? Я, я, я. Естип турмуз. Сурагыңызды койсоңуз. Ага, мен Астана қаласынан хабарласып тұрмын. Мына сіздерге шығармашылық табыс тілеймін. Сіздерге рахмет. Сіздердің бағдарламаларыңызды күнде көремін. Мына бүгінгі сұрағым, мен бүгін Асқарды көріп, есте өте ерекше сондай қобалжып тұрмын. Неге? Мен де қобалжып тұрмын. Өзіңдерді көп тыңдаймын. Мына сұрақтың өзін маған қоюдың өзі өте қиын болып тұр. Асқарға нақты қояр сұрағым, сізді мынау көрермен халқымыз сағынады деп ойламайсыз ба? Қайда жүрсіз? Неге жеке концерт қоймайсыз? Егер де сіз жеке концерт қойсаңыз, мен жеке басым отбасымен қай жерде болсаңыз да барар едім. Сіздің бір хат жазып тұр деген өлеңіңіз қанша адамның жүрегіне орын алып, сондай дауысыңыздың ерекше екенін де білесіз. Неге жеке концерт қоймайсыз? Неге сахнаға шықпай кеттіңіз дауысыңызды? Обал. Рахмет, рахмет, көрерменге, пейіліңізге. Мынау сұрақ емес, ұрысып берді ғой сізге. Жай, мен сұраған сұрақ қойсын. Не істеп жүрсіз? Неге концерт қоймайсыз? Жаңадан мен жауап берген сияқтымын. Жоқ, енді көрерменге жауап берейін. Бұл жерде былай ғой, көрерменнің айтып тұрғаны. Қайда болса да барам дейді. Түсінікті, сіздің енді шығармашылық ізденісте жүргеніңіз, бірақ бізді де ойласаңыздаршы деп айтып тұрғаны ғой көрермені бұл жерде. Иә, үлкен рахмет. Әрине, бұндай сөздер қанаттандырады. Не айтуға болады? Эмоционалды көрермен екен. Әрине, енді тырысамыз концерт беруге, Алла қаласа. Қашан уақыт айтсақшы? Уақыт айта алмаймын. Көктем. Келер жыл айтып алып болмай қалса не болып қалмай ма? Неге соған уәде бергеннен кейін тырысады ғой адам? Бір тойым болатыны сөзсіз мен деген сияқты ғой, бір берерміз. Бергеннен кейін бір есте қалатындай, көрермендің де өзімнің де көңілімнен шығатындай бір концерт кеш бергім келеді. Жалқау емессіз бе? Жалқаумын. Өйткені кім екенін айтпай ақ қояйын, ренжіп қалуыңыз мүмкін. Өткенде бір үлкен өнердегі ағаларыңыз, Асқар өте талантты, дарынды әнші, тек жалқау деген. Жоқ болып кете береді, жоқ болып кете береді. Иә, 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 жоқ. Иә, иә деп жоқ болып кетпейтін шығармын. Енді сол сахнаға міне шығам, міне шығам дейді де, жоқ болып кетеді деп. Мен әрине жалқаулық бар, мойындаймын. Не айтайын? Бөлексіз, дарасыз, дауысыңыз ерекше, әндеріңіз ерекше деп жаңа көрермен де айтып жатыр. Соны неге пайдаланбасқа? Қашанға дейін сізді көрермен күтіп отыр? Жалпы жүрміз. Эфирде болмаса да мен әлеуметтік желілерде аса белсенді емессіз? Аса белсенді болмасам да, хабарласып жаңалығымен бөлісіп тұрамын. Көп жобаларға қатысып жүрмін. Концерт бұйырса осы жақында Құрманғазы оркестрімен Алматыда концертке қатысайын деп жатырмыз. Бұйырса осы 6 наурызда. Мереке қарсаңында. Көрермен айтты, қайда болсаңыз да барам деді. 6 наурыз Алматыда. Алматыда болсаңыз келіңіз. Асқар мырза, енді қараңызшы, бұл жерде бізді де көрерменді де дұрыс түсініңіз. Әрине, біз бір тап беріп жатқан жатқанымыз жоқ. Сағынғаннан кейін айтып жатырмыз. Себебі көрермен қазіргі жас толқынмен салыстырады. Қазір жастар өте алғыр. Қазіргі заманда, әлеуметтік желінің заманда инстаграмда бермейді. Иә, кеш ұйымдастырады, 2-3 әнмен алады, республика сарайын жалдап алып тұрып, және 2000 адам болады. Сондықтан да салыстырмалы түрде айтып жатқаны ғой. Бәлкім продюсер керек шығар ете жұмыс істеуге. Продюсер шынында да керек сияқты. Жаға жатқызбай қамшылап, өзің болсаң кішкене ерініп. Сіз қазір жалғызсыз ба, команда бар ма? Мен енді қасында бір-екі көмекшім бар, інілерім бар. Көбінесе соларға хабарласып, осындай сұхбаттарға шақырған кезде соларға шығып тұрады. Жалпы продюсер деген дұрыс, келісіммен. Енді ол кезде мен бармай-ақ қояйыншы деген әңгіме болмайды. Қол қойылғаннан кейін, шарт болғаннан кейін бару керек деген сияқты. Сол жағынан мүмкін продюсер керек шығар. Ал жалпы репертуар таңдаудан мен өзім о бастан өзім таңдаймын әндерді, көңілге жатқан әндермін.
Асқар Мырза, енді біз тілекшіміз. Біз тілекшіміз. Сізді көргенімізге қуаныштымыз. Байқадыңыз, көрермен де қуанышты. Дәл қазір тасып, асып, тасып жатыр сізді. Мен де сұхбатқа шықпағасын ба? Бір түрлі қобалжу. Ондай болып тұрады, ондай болып тұрады. Әрине, біз түсінеміз. Сондықтан да... Жаңа әнді жазып келгім келді деді ғой сіздер үшін. Үлгермей қалдыңыз. Енді сол жаңа әнді жазған кезде, нақты концерттің уақыты белгілі болған кезде, міндетті түрде біз сізді осы студияда күтеміз. Болды. Ал қазір енді дәл қазір сізге сұхбаттан көрі ән айтып беру, ән арнау оңай болып тұр ғой. Сондықтан да... Енді мен бір бүгін Айгерім ханның туған күні екен ғой. Иә, 12-ден 15 кетті. 20 құтты болсын, құтты болсын. Мен де қырыққа келдім деген. Сізге арнап, Ертан Серікбаев сен үшін деген әнін орындап берсем деп тұрмын. О, қош келдіңіздер, көргенімізге қуаныштымыз. Келіңізші, ортаға келіңіз, ортаға келіңіз, таныстырайық. Апатай, қош келдіңіз, қуаныштымыз. Мына гүл шоқтары сізге, біздің ұжымның атынан осындай ғажап қызды дүниеге келіп, тәрбиелеп бізге бергеніңіз. Рахмет. Және ботақандары, қошақандары Айгерім ханымның... Бұл уақытта бұлар ұйықтап жату керек емес. Бүгін ұйықтамады, себебі 4 жылда бір келетін анасының туған күні. Бүкіл ұжымның атынан құттықтаймыз. Апатай, тілегіңіз бар ма? Ал қызым туған күнің құтты болсын. Еңбекте табысты бол, семьяда бақытты бол. Биіктен көріне бер. Қандай қыз еді негізі кішкентай кезде? Шынау қыз. Жылауық емес, ақылды қыз болған бұл. Өсет болған, өсе келе осында жылауық болып кеткен. Болды. Енді күшті күн кетті. Шоқтап жүрміз, еші аналарыңыз сәл басылсын. Маңа үрлеп жібермейсіз бі? Негізі? Бір тілегіңізді айтып іштей. Білмеймін, арым ғой сондай. Құтылайыз, құтты болсын. Құтты болсын, бақты болсын. Сізге көп рахмет, еске салған сайын. Ендеше, сен үшін деген ән, Айгерім үшін және бүкіл көрермен үшін. Тамаша. Ендеше ортаға келіңіз. Embarrassing.
Асқар Жүнісбеков. Дәл осындай көңілді нотада біз бағдарламаны тәмамдаймыз. Әйгерімді тағы да 4 жылда бір рет келетін туған күнімен құттықтаймыз. Рахмет. Өте былтырда ерекше бір тосын сыйға толы құттықтау сондай эфир болған. Осы жолда сондай эфир, сондықтан ұлттық арна өзімнің сүйікті ұжымыма 1001 түнге біздің барлық құрамға алғысымды білдіремін. Және Асқар, сенің ерекше әнің мен осы лай мені құттықтаған үшін қатты толқып тұрсын. Өзімше болып сұрақ қойып отырған, ақыры жылап қойды. Ал қымбатты көрермен, аман болыңыздар, жүздескенше. Ертеңге дейін.